Еферде республикалық радиодының оғай бөлігі. Күн яқшы болсын бәлі үлдасылар. Заман сөйле 13 сәт 10 тақиқа. Басылаймыз шавара ат еркесінен белгілі деп аталған бізім радиодер бәилдасар сөйле тыңлаңыз елена булатуковадың бұзау деген хабарын үш көнлік бұзауды атай азарбға шығарды Қап алып тұрған бұзау еркеледі қос аяқ атып шапты дөрт ясындағы рахмет серсеніп оға қарап атай не көп шабатын абзау оның аяқлары аури деп сорайды арса тоқтар біраз ойнасын деді атай атай ол неге тоқтамай шабады ергін язады дүниаман танысады ол әлі де кішкей көтері затта оға құжырыл болып көрінеді деді атай соның арасында бұзау бұлардың қасына келді ақырынлап рақметке жоқлады Рахмет қорқты, ем көздері ясқа толдылар сыпаты қашып ол бірден қышқырды атай атай ша, деп Баладың қышқырғынан бұзау сескенді ем өркіп артына тайды атай рахметті құшақылап, ай қой ясым сен бұзаудан қорқасың ол да сеннен қорқады көрдің ме бұзау күшкей ол тіслемейді тимейді тек сенімен таныспаға сүйеді деді ол атай бұзау япалақтың қасына бара жатыр япалақ оны қапсаша деді рахмет үзіленіп япалақ ақылы ит ол онадай бұзауларды көп көрген яшауында қайдяқты ол деді атай сол уақытта япалақ деп не барды сағамында, айлақ ерле екенсің дегендей болып ырылдады бұзау он сайын япалаққа жоқлай берді япалақты ескілемеге ұмтылды, ыр ыр тыңлаусыз ем қытымыр соң япалақ ұясына кіріп ятты бұзау артына бұрылды төгерекке қарады пішен күйзеп тұрған ешкіді көріп оға юқлады. ешкі ақиып мә не іздейсің не керекті Деген деп болып бұзау үндемей басыман ешкіді итеді атай япалақты ешкіді қорқтылар бұзаудан ешкі қашып кетті япалақ ұясына үясына-ясырнады» деп атайына жиені соралы қарады ай ой, балам ақылы ақылсызды қашып құтылады сөйтіп бәледен басын сақлайды деп атайы күлемсіреді Бәлі, олдаслар сөйлесіз тыңдадыңыз елена булатукованың бұзау деген хабарын Насыпхан Даулова еғары категориялы оқытушы. Ол оқытушы құлық еткен онлаған елардың бойында бағаларға ноғай тілін сүйдіріп, тілі йоқтың халқы жоқ деген ақиқатты аңлатып ноғай тілі арқалы ел халқы үшін яс өспірді өктемлік сезімлерін кеплеп келген ене сол үйкон құлықты еріне еткірер үшін аяқылдың тебенілі білімі еларман кел бақланған солубы бар алыстағы елінші эл еллардан алып аяқылы туған ауылының школасында ноғай тілінен ем адабияттан оқытып келген 19 жүз жылдан алып Даулова күндізгі школада іслей тұрып кешкі школада әтемелерді орыс тілінен м адабияттан оқытқан 14 дер бойында кешкі школады башылаған. оның қолында оқыған алтынай атуова ноғай дауысы газетасын бас редакторы директоры светлана битлева ауыл библиотекасының құлықшысы врачлар людмила даутова аминат унаджева владислав нотарев м басқалар бүгінгі сыйға етісудің геолы елбетте еңіл болмаған ама сыйда сыйлыға дегенше даулова құлық еімер үшін владимир ленин туғанны 100 ылығының сыйына іс егітлігі үшін іс ветераны ұлы қауғадың еңіуге алпыс ел деген медальдермен сауғаланған а ә, біз болсақ насыпқанда ұлаваға әйел нәсібін берік саулықты яратушылық әрекетінде енді де егі етімісер тапқанын сағынамыз әсөл болса бәлі, бізім біздің радиотз өлімсіз полктың егіті деген оның мақаласын тұңламаға шақырамыз 2016 мың 9 жылдың май байрамы күн еркен юрттың ортасында қызыл әскершілерге салынған мер-мер естеліктің янында қайғылы митинг озды онда қарашай шеркеш республикасының ноғай районының түрлі ерлерінен сансыз қонақлар ауылшылар иылған еділер россия федерациясының бас байрамына бағысланған парад әм басқа амаламалар оздылар парадта Юрт орта школасының оқушылары қатнастылар. олар қолдарына ұлаталық соғыстың ветерандарының картлерін сылап естеліктің қасына келіп тоқтадылар Картлерден бізге бүгінгі нәсіплі күнімізді яуларға бой сынмасына, ергісіндегі тұнышлықты, тыныштықты де до'слықта яшауымызды бағыслаған егітлеріміз қарайдылар. сөле бізім арамызда олардың бірісі де yo'q Ятқан ерлер ярық, ауыр топырақлары еңіл болсын естеліктің янына бірінші болып келіп оқушылар мұратби мижев еммагомед есімесов тоқтадылар олар екеуі де атайлары әлбек исмаилович мижевтің картлерін сылаған еділер мижев әлибек исмаилович 1941 мың тоғыз жылда ставрополь крайының юрт ауылында қолайлы яшайтаған әйелдердің бірісі мижев исмаилдың айелінде туған ол ауыл мектебінің 4 класын оқып құтылған орыс м ана тілінде онда оқул басқа предметлерді де әру білген орыс тілінде тазай сөйлеген 1941 мың тоғыз жүз жылдың гитлердің әскері әм оныман бірге кір ниетлі бұ румыния венгрия финляндия италия словакия Харватия, бәрісі 190 дивизия сссрдің әс мажаларын сораусыз бұзып оға қарсы қауға баслағанлар. яулар қыралымыздың әлі де еқлайтаған республикаларының Беларусиядың, украинадың прибалтикадың яшарлық ерлерін бұзғышлағанлар. 1941 -ші, 1945 тоғыз жүз қауға еркен ұртшылардың да көбісінің ошақларын сөндірді бір мың тоғыз жүз қырық екінші жылдың төртінші августында оның түтінлі отлы yолларына исмаил мижовтын ұлы баубек өзінің 14 дерт ясындағы қызы қырымханмен бірге аттанадылар баубек пен қырымхан мижевлар қуа иконхал деген бірлескен партизан отрядының екі нөл қауғалық бөлігінде немеслермен қауға еткеннер бір мың тоғыз жүз қырық екінші жылдың сегізінші августында атасыман қызы көршілер бірдей болмаған соғыста туған аталығымыздың үшін өз яшауларын бергенлер. соғыс болған жерде марух суынның яғасында өлген жігітлерге сос лантастан көктің үзіндей көгілдей әстелік салынған оның басында өмірлік тереклерге көзге ілмей тағын биік тауларға тасларға нұр сеуіп егіткілердің өлімсіздіклерін даңқылап бес ұшылы қызыл yұлдыз янады. естеліктің оң қабырғасына өлген бәтірлердің атлары алтын суыман язылған. сол тұқымлардың тізбесінде зекерия аслангереевич есемесовтың баубек исмаилович м қырымхан баубековна мижевлардың рахмет желайби ембасқалардың атлары өмірлендірілгеннер атлары мың 1943 ші қырық қауғаға исмайылдың туңғыш ұлы әлбекте кетті әлібек исмаилович мижев владимир ленин атлы колхозының бірінші бригадасында учетчик ауылының астық алушы пунктында қараушысы шек кіші болып құлық еткен соғысқа кетеектің алдында еркинюрт ауылының советінің председателі болған Әлбек мижетін эмоның әйелінің ақында язиятқан хабарымызды оқушыға толысынша еткерер мұратты. Тексті Әлбектің оның әйелін де әру білетаған қарындасы әсият утакаевадың айтқан хабарын келтіреміз әлибек менім наға шақайын боладым оның жарық келбетім яшауы менім көз алдымнан таймайды қасиеті бойынша ол айлақтан ал алал гүреклі қардаш қауымын халқын сүйетаған, сыйлап біле таған ол 1932-ші елді өзінің ауылдасы фатима сейдахметовна казиеваға үйленген екеві де үй болмаға шалысқанлар. сұқылағандай әру әйел түзгеннер әлибек исмаилович мижев туған ауылын халқын икон елін қалдырып 1943-ші тоғыз яуларман қауға етіп аслаған ол 1943-ші елдің янвер айында краснодар түзілген екінші сырт кавказ фронтының 37-ші армиясының қалыбында болған 300 89 тоғызыншы дивизиядың 667 жүз алпыс түскен фронт краснодарды ростовты көп ауылдарды м ерлерді яудан тазалайды 1944 мың елді ол украинадың еріне кірген мо оның белая церковь виниц Житомир, ровно луц м польшадың земц черноград Краснобруд, Сандомир, есна деген қалаларды босатқан фатима мижева әлбектің жиені оқытушы м студентка былай дейді 1945 мың тоғыз жүз жылдың январь айында қызыл әскер гитлершілерді қуып әкетіп өз інілеріне германияға кіріскендер мижев қызмет қылған қауға кесегінің әскершілерін фашист германиясының аполле фротлав глогу деген қалаларын алған қызыл әскершілер туған аталықлары алдына кие борышларын толтырып еңу күнді фашизмнің ұясы германияда жолыққаннар 1945- 1945 май айының басында глогув деген қалады алуды, әлбек мижев аяғына ауыр яраланып госпитальге түскен ем ұзақ заман емленген Врачлар оның аяғын еге алмағандар алмағанлар, эм кесіп алғанлар. әлбек мижев үйіне бір аяғын ойып екінші күптің сақаты болып келді Әлбек Исмаилович қызмет қылған 389-ші стрелоклар дивизиясының 667-ші саперный батальоны 1943-ші елдің 6-7-8-ші сентябірінде Кыраснадардың күн батариянында қалады яулардан тазалау мұратпан бір неше қаты соғыслары өткенлер. Немеслер мен қызыл әскершілерінің арасында 8-ші сентябірден еферейтер он Во время боевых действий 8 сентября 1943 года Алибек Мижев смелой разведкой передового края обороны противника точно установил расположение его минных полей, проволочных заграждений и огневых точек дотов-зотов-пулеметов под пулеметным огнем и разрывами вражеских мин, ниже своевременно проделал требуемое количество проходов в минных полях и проволочных заграждениях противника для прохода атаки наших, отважно действуя огнем своего оружия и гранатами. Алибек Мижа воодушевил бойцов нашей пехоты, которые своевременно выполнили свое задание. Мижев за проявленное мужество и отвагу достоин награждения медалью за отвагу. Командир 667-го саперного батальона майор Лягин. 10 сентября 1943 года. 1947 мың тоғыз жүз қырық жылда әлбек өлгеннен соң әйелінде дөртінші ұл бала қаншау туған соғыс майданларында болған яралы әлбекке тұнышлық бермегендер. ол өмірінің яртысын яшалмаған 36 отыз алтыншы ясында арамыздан тайды. жатқан жері ярық ауыр топырағы еңіл болсын алал ауылдасымыздың әлбек исмаилович қызыл әскердің м халқтың аталық соғысында еңенің бір мерекесінде, де бір қайырынды, бір игілігінде де көрмей қауғада болған жараларынан себеп 36-ты ясында 1947-ші тоғыз жылда яшаудан тайды Ятқан ері енетлі болсын Егіт өледі аты қалады дейді халқ. Әлбек исмаилович арамызда жоқ болса да оның аты халқынның жүрегінде өмірлерге шаяқ, біз оның ярық естелік алдында басымызды иеміз Бәл үлдасар сөлесіз тыңдадыңыз жоғары категориялы оқытушы насыпхан даууловадың өлімсіз полктың егіті деген мақаласынан бір өзікті. Сөлі тыңдаңыз біздің белгілі язушымыз юсуп аюбовтың мойнақ деп аталған хабарын ұзақта болмаған шетлеуік ағашылықтың ішінде мойнақтың қаңсып үрген дауысы естілді әскер құлақ салып шөңкіп отырды мылтығының шақпаларын тұрғысты. иттің тез тез өрі баруы ақ ярдың астында естілді әскер тура турадан өнеді ама ойлы қырлы ағашлық тез бармаға мұрсат бермеді әскер терлеп пісіп ақ ярдың үстіне шықты атылған ядродың пистонын еріне салып итіне сызғырды ама мойнақ дауас бермеді тек төмендегі маштақ ағашлықтың ішінде япырақылардың сыбырдауы сезілді арасы көп кетпей мойнақ тағы да қаңсыды аңшы зыраңлап ашық ерден өтті де юан бікперектің янына тасаланды Япырақлар сыбырдадылар бірден қараса қап қара мысыққа зат япалақ құйрығын созып түк құлақыларын иіне басып қаты юрады әскер мылтығының шақ басын басты сөлегі зат жоқ болып кетті мойнақ иесін көріп үрді де ерге бұрынын салып қашқанын ызыман бара берді оның артынан аңшы да асықты әскер ақ ярдың сол янына еткенде мойнақтың бір ерде тоқтаусыз үруін сезді е «Э, ұслап екен деп сүйініп шапты ол иттің қасына келіп қараса тік қаядың астында әңге мойнақтың кіріп шығуын көрді коп ойланмай әскер мылтығын қасына салды да інге ымтылды тура әннің ауызы түбінде шабырған елі қанды көріп ішіне кіріп кете азды юрып барып екі метр қадер тал кесіп әкелдім інге иберіп қарадым талы бір емсақ затқа тиді талды айландырып айландырып артына тарттым талдың басында қоңыр түсті юн көрінді біраз отырып ойланды соң шешініп бастады мойнақ десең мұның көзіне қарап құйрығын ойнатты анда мұнда айланды әскер тағы да іннің аузына келді әм беліне дейін інге кірді киік шықпа еді қыза қыза әскер інге кеудесімен кіріп баражатқанын да сезбеді соң басын бір тасқа барып соғылғанда есін еп алды м артна шықпаға шалысты Қырдаған да ер оқ қаппа қараңғы үнің ішінде шашы тік тұрды терледі пісті соң болған күшін салып қышқырды ама оны біреу де естпеді тек мойнақ іннің төгерегінен айланып үйрек ауыртып ұлыды сол ерден ұзақта болмаған олман барятқан атылым атлым тізгінін қаты тартып атын тоқтатты уа бүн әлеметті, күндіз бөрі ұлмайтаған еді деп үнден мұлтығын семеп қолына алып өзі аттан түсті атының мойнына бөрі тимесінде қоңырда ық тағып тізгінін байлап еберді. екі ярдың арасына барып тыңлайды екі үш тақиқа озғанда баяғы ерден ұлыған дауасты тағы да естіп сол жерге бара бердім ярдың арасынан басын шығарып қараса қоңыр төслі мойны ақ итті көріп тұрған ерде қатып қалды соң итті өзіне шақырды мойнақ ерге ябыса берді құйрығын аз ойнатып ақырын қасына келді Ят әтемді ескілеп, қарады да артына айланды кісі иттің артынан биікілеу ерге еткенде куфайкеді мылтық дорба көріп ян яңа қаранды сызғырды біреу де яуап бермеді Ама мойнақтың басын төмен салып інге қарап тұруы оға бір зат сездірді ол сол сәт келіп қараса әденнің екі аяғының табанлары көрінділер көп ойланмай оны аяқтарынан тартып шығарды олтыртты әскердің қоллары ярасықлы құндызды сығып ыслаған еділер есірген кісідей әскер ұлтырған жерінен жығылды белі басы сыдырылған көзі ашып қарай алмайды мұның қасында сөлегі әдем аямаған заман олтырды соң әскердің ебірдауын көріп юк келіп хатер сорады есін иған әскер мойнақты құшақлады соң қасындағы ағашыға болған хабарын айтты ене сүйтіп мойнақ иесін қазадан құтқарды Бәлі олдастар сөйлесіз тыңладыңыз тыңдадыңыз біздің жазушымыз юсуп аюбовтың мойнақ деп аталған хабарын сөйле тыңлаңыз кадрия сау боласу» деген ятлауын алыс жолға жолаушылық алғанмын яшауымда не күтеді білмеймін йоллар yоллар араңызда мен сезің, өз yолымды олаушыдай іздеймін таңда тұрып сабаластым аз барман бұаз барда өткен менім яслығым бұаз барға бір игітке шәбденді әкелмеге бүйрік берген язлығым ақ теректің астындағы тандырда Ана менім таба етте көп салған бала шағым тас аяқылар тіздіріп, сол теректің күн түстілігінде қалған ноғайлардың тақпақыларының сөзлері, туған ауыл яйнап тұрған бауларым ем анамның ясқа толған көзлері, еске түсіп бек күдірейтте бауырым Йолға шықты анам менім ұзатып ақ тастары күн сәуледі күлпілдей үндемейді қалай оны аңлайман көмекейде көз яслары бүлкілдейді Йол айырғыш ерге анам еткендем, тастарынның үзіп алды шетінен шеберекке орап ерден бір бердім маған қан тарқады бетінен көп таңларды басқа ерде қарсы алдым о не шақлы сенсіз шөлім мен болдым көп ерлерде каре елға қарадым о не шақлы сенсіз шөлім арадым Әлі o'достар сонымен біздің бүгінгі радио беруіміз соңына келді yaxshilықпен қалыңыз